Армысыздар, орнасында қылмыстық бағдарламасы әдеттегідей жаңа аптаның басында қылмыстық оқиғалармен өткен аптаның ең танымал сот процестер туралы баяндайтын боламыз. Қостанайда адам өлімі тіркелген апат болды, полиция қылмыстық іс қозғады. 4-ші қазан күні таңертең Карпышев көшесінде нөмірі 47 үйдің ауданында жол көлік оқиғасы орын алып, оған үш көлік мотоцикл, жеңіл және жүк автомобильдері қатысты. 41 жастағы екі доңғалақты көлік жүргізушісі өмірге сәйкес келмейтін жарақат алды. Қалалық полиция департаментінің қызметкерлері оқиғаның себептерінің болжамды нұсқасын айтты. Водитель мотоцикла, не справившись с управлением, допустил столкновение с автомашиной «Джак», после чего попал под колеса грузового автомашины. На месте работала следственно-оперативная группа, составлена схема дорожно-транспортного происшествия. В настоящее время выясняются все обстоятельства произошедшего. Жол көлік оқиғалары салдарынан Ресей Федерациясының Свердловск облысында Қостанай нөмірлері бар шағын автобус өртенді. Одан 6 адам зардап шекті. Оқиғаның мән-жайын Свердловск мемлекеттік инспекторлары анықтады. Олардың деректері бойынша 28 қыркүйекте сағат 07:45-те Екатеринбургтен Челябіге апаратын жолда Қазақстанға бет алған 23 жастағы Toyota Alphard жүргізушісі алдынан келе жатқан Джак жүк көлігіне дейін қауіпсіз қашықтықты сақтамаған және оған соқтығысқан. Жеңіл автокөлік жанып кеткен. Апат салдарынан жүргізушінің өзі, оның 22, 54, 62 және 65 жастағы 4 жолаушысы және 68 жастағы ер адам зардап шекті. Олардың төртеуіне дәрігерлер күйік диагнозын қойды. Сонымен қатар олар және басқа да зардап шеккендердің денелерінің әртүрлі бөліктерінде сынықтар, бас жарақаттар мен көгерулер бар. Барлығы ауруханада. Дәрігерлер оларға қажетті көмек көрсетеді. Toyota жүргізушісінің көлік жүргізу тәжірибесі жол полициясының мәліметі бойынша 1,5 жылдан аз. Челябі облысынан келген 30 жастағы жүк көлігінің жүргізушісі 5 жыл көлік жүргізу өтілі бар. Куәландыру 2 жүргізушінде сау екенін көрсетті. Жол көлік оқиғасының фактысы бойынша мемлекеттік автоинспекция тексеру жүргізуді жалғастыруда. Қостанайда полицейлер туған күнін атап өткен скутерді мас жүргізушісін ұстады. 2-ші қазанда қаланың орталық көшелерінің бірінде патрульшілер екі доңғалақты көліктің оғаш маневрларын байқайды. Полиция жүргізушіні тоқтатып, қарым-қатынас кезінде алкогольдің айқын иісін сезді. Болжамды тексеру үшін қызметкерлер оны медициналық куәландыруға жеткізген және сараптама орташа мас күйінде екенін көрсеткен. Белгілі болғандай, 27 жастағы туған күн иесі мерекеден кейін үйге скутермен баруға шешім қабылдапты. Полиция оны ұстады, ал скутер айыппұл тұрағына жіберілді. Мас күйінде көлікті басқару фактісі бойынша материалдар сотқа жіберілді. Енді ол 15 тәулікке қамауға алынып, 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылады. Полиция тағы да азаматтарға жол ережесін бұзбауға шақырады. Жыл басынан бері аймақта скутерлер мен мопедтердің қатысуымен 42 жол көлік оқиғасы болды. Нәтижесінде 2 адам қаза тапты, оның ішінде жасөспірімдер бар. Тағы 44 адам түрлі жарақат алды. Кісі өлтіруі туралы іс Қостанай облысының қылмыстық арнайы сотында қаралуда. Айыпталушы бұрын сотталған адам полиция қызметкерлеріне оның үйінде шабуыл жасаған. Сотталушы өзінің кінәсін жоққа шығармайды және процесс барысында жарияланған алғашқы айғақтарын растайды. Оның айтуынша жанжал бұрын таныс полицейге ескі монетаны сатуға қалдырып, соны сұрауға келгенде туындаған. Ұзынкөл ауданының орталығында жасалған 40 жастағы криминалист полиция Құмар Шойтасты өлтірген үшін 35 жастағы Виктор Сербакрыл айыпталды. Ол бұған дейін полиция қызметкерлерін ұрып соғып, 3 жыл барып ұрлық жасаған үшін жазасын алған, бірақ 3 мамырда шартты түрде мерзімінен бұрын босатылған. Колониядан кейін келген ол ескі жұмыс орнына орналасуға тырысады, бірақ сотталғанына байланысты ол қабылданбады. Бірек күн бойы Виктор таныстарына барып түнеп ішіп жүріп, 6 мамырда бұрынғы танысы Шойтасты хабарды шешеді. Ол 3 жыл бұрын оған 1931 жылы 5 рубльді барлық елдердің бірлік бірігіндер деген жазуы бар монетаны қалдырыпты. Сербакрылдың айтуынша, олар полиция қызметкері оны сатады және алған ақшаларын бөлсе деген келісім болған. Мұның бәрі қылмыстық арнайы сотта мемлекеттік айыптау жарияланған сотталушының алғашқы айғақтарында айтылған. Мен үйге пластикалық терезе арқылы кірдім, өйткені есік жабық болды және онымен сөйлесу үшін оның келуін күтуді шештім. Шамамен 20-30 минуттан кейін Құмар ақ жолаушылар көлігімен келді. Мен Шойтастың өзімен бірге табелді қару алып жүргенімді білдім. Осыған байланысты ас үй үстелінен ас үй пышағын алдым. Шойтас маған оқ атпас үшін. Сербакрылдың айғақтарынан көрініп тұрғанда ол Шойтаспен сәлемдесуге және жай сөйлесуге келген бірінші рет айтқан. Үйдің иесі оны көріп балағат сөздер айтып, оған жақындап екі рет бетінен ұруға тырысқан, бір рет ойын іске де асырған. Содан кейін Виктордың қолындағы пышақты көрген Шойтас есікті ашып аулаға жүгіріп шығады. Ол қалтасына қолын салғанды көрген Сербакрыл ол мылтық немесе телефонын алып жатыр деп ойлаған.
Мен оның артынан жүгірдім, аси пышағы менің оның қолымда болды. Осылайша мен ол қашып кетпесі үшін аяғына пышақ сұққанымша болмады. Онымен сөйлесім келді. Бір кезде шойтасып тербеліп соққы арқасына тиді. Кейін ол дененің әртүрлі бөліктеріне пышақ салынуын жалғастырды. Барлық арқасына 2-3 соққы жасадым. Содан кейін ол тұра бастады. Кейін мен оны мойын мен кеуде аймағына пышақтап салдым. Жараланған адам пышақты ұстап алат, пышақ сынып, шабылдаушының қолында тұтқасы ғана қалат. Сербакрыл үйдегі нан пышағын алып, жерде жетқан адам қоралып, мойынан кесілген жара салады. Содан кейін мен тоқтап, неге мұны істеп жатырмын деп ойладым, бірақ кеш болды. Бір ретте шойтас өмір белгілерін көрсетпеді. Содан кейін мен үйден 3 рюкзак алдым. Саусақ іздерін, аяқ киімнің іздерін, тоңазытқыштың бетінен пластикалық терезеден жуа бастадым. Тамақ жиналып алдым, өйткені мен орман арқылы қашқым келді. Нәтижесінде Сербакрыл полиция кінәсін мойындап өзі келген. Тергеу барысында да, процесс барысында да шойтасты өлтіргісі келмеген және тонау ойы болмағандығын айтып, полицейге тыйын алып сөйлесу үшін келген айтыған. Айтпақшы, нумизматикалық сараптама Сербакрыл шойтасқа қалдырған монетаның құндылығы жоқ екенін анықтады. Процесс барысында іс материалдарын зерттеу жалғасуда. Қастандық жасағаны үшін үкім Қостанай облысының қылмыстық арнайы сотында шығарылды. Екінші топтыға мүгедектігі бар 46 жастағы ер адам үйіндегі төбелес кезінде мас інісін өлім жазасына кескен. Бір айдан астам уақыт бойы ол марқұмның денесін суық қарусыз қалған бөлмеде ұстаған. Істің мән-жайын 5 айдан астам уақыт бойы қаралды. Нәтижесінде ер адамға нақты бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Жітіқара ауданының пригородный кентінің 46 жастағы тұрғыны Василий Чебаторев Қостанай облысының қылмыстық арнайы сотының мәжіліс залына балдаққа сүйеніп кірді. Ер адам бұрын 2 рет инсульт алған және қозғалыс пен сөйлеуде қиындықтарға тап болған. Іс материалдарына сәйкес өткен жылдың 1990-ында ағайынды Василий мен Роман Чебаторев арасында және олар өмір сүрген үйдің ауызша жанжал туындайды. Кішісі Роман кезек түрде үйге мас күйінде келіп, ол пешті жағу үшін әкелінген бөрені үлкен ағасының үстіне лақтырады. Төбелес кезінде Василий інісіне 3 рет пышақ тығып, ол алған жарақат сол жерде қайтыс болады. Кісі өлтірілген жасыру үшін Василий Романның денесін үйдің құрсаусы қалған бөліктерінің біріне көміп тастайды. Ол жерде мүрде ер адам апа қарындастарына жасаған әрекетін мойындағанға және олар полицияға қоңырау шалғанға дейін бір ай жатады. Бұл жағдайда сот істің барлық материалдарын зерттей отырып, дәлелдемелердің салыстырмалылығын, дұрыстығын ескере отырып, сотталушы Чебатеровтың кінәсінің дәлелденгені туралы қорытындыға келді. Бұл жағдайда оның кінәсі куәгерлердің айғақтары, сотқа дейінгі тергеу барысында берілген айғақтары ретінде дәлелденді. Ал сотты тергеу барысында сотталушы өзінің іс-әрекетін қасақана кісі өлтіруден қажетті қорғаныс шегінен асқан кезде жасалған кісі өлтіруге қайта саралауды сұрады. Бұл үшін қосымша сарапталма жүргізілді. Нәтижесінде сот қайта біліктілікке енгіз таба алмады. Бұған 8 жылға бас бостандығынан айыру түріндегі жаза тағайындалсын. Орташа қауіпсіздік қылмыстық атқару жүйесі мекемесінде жазасын өтесін. Чебатеровтың жаза мерзімінде қамауда ұстау уақыты 2024 жылғы 19 қаңтардан бастап үкім заңды күшіне енгенге дейінгі есепке алынсын. Жазаны өтеудің 1,5 күніне 1 күн есебінен. Сондай ақ Чебатеровтен жәбірленушінің өтемақы қорына 30 айлық есептік көрсеткіш мәжбүрлі төлемі өндіріп алу ұйғарылды. Бұл 103 мың теңгеден астам. Бірақ іс жүргізу шығындарының өтемақысынан тергеу әрекеттерін сараптамалы жүргізуге кеткен шығындардың сот сотталушыны босатты. Бұл жағдайда Чебатеров екінші топтағы мүгедек адам болып табылады. Оның еңбекке жарамсыздығы мен мүліктік жағдайын ескере отырып, сот бұл іс жүргізу шығындарын мемлекеттің есебіне жатқызуды әділ деп санады. Бұл заң талаптарына қайшы келмейді. Үкім заңды күшіне енген жоқ және жарияланған сәттен бастап 15 тәулік ішінде шағым жасалуға мүмкін. Қостанай облысында шетелдікке үкім шығарылды. Өткен жылдың 1990 айында облыс орталығының маңында Өзбекстан азаматы ақбөкен мүйізімен толтырылған бірнеше сөмке табылды. Сот процесінде сотталушы өзінің нақты не тасымалдайтын білмейтінін мәлімдеді. Осыған қарамастан сот оны сирек кездесетін және құрып кетуі қаупі төнген жануарлардың түрлерінің бөліктерін заңсыз өндіргені үшін кінәлі деп таныды. Қостанайлық полицейлер өткен жылдың 1990 айында ақбөкен мүйізінің соңғы жылдардағы ең ірі жөнелтімі ұсталғанын хабарлады. Одан кейін ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес департаментінің қызметкерлері оған қарсы операция жасасқан. Олар бүкіл Қазақстан бойынша жүргізілген ақбөкен жедел профилактикалық іс-шарасы аясында әрекет етті. Салдарынан облыс орталығынан шыға берсе Екатеринбург-Алматы республикалық тас жолында бір ғана жолаушысы бар 8 орындық көлік тоқтатылды. Тексеру барысында жүк салғышына 29 жастағы Өзбекстан азаматы
азаматты Хужамрот Нурмуминовтың жол сөмкелері табылды. 9 айдан кейін Қостанай аудандық сотында оның ісін қарау аяқталды. Нурмуминовтың алғашқы және қосымша жауап алу кезіндегі айғақтары айтарлықта ерекшеленді. Бұл ретте Нурмуминов екі куәлікте де 4 сөмкені тасымалдау фактісін мойындап жүргізуші Исмоғұловқа сөмкелердің ішіндегі заттар туралы хабарлағанын көрсетеді. Сот Нурмуминовтың қосымша жауап алу кезінде оның сөмкелердің ішіндегісі туралы білмеген ұстанымын сотталушының қорғау әдісі ретінде қарастырады. Ал сөмкелерде сот нақты анықтағанда 820 шағбүкен мүйізі болған. Тергеу анықтағанда жүк Астанада, үйлердің бірінің жанында шағын автобусқа телеген. Оны көлікті басқарған адам растады. Оны жүктеген Нурмуминов. Сонымен қатар ұсталған азаматтың үстінен қомақты қаржы табылды. Сот отырысында сотталушы мүйізі бар сөмкелер Астанадан Қостанайға 300 мың теңгеге дәрі-дәрмек тасымалдауды сұраған басқа адамға тиесілі екенін айтты. Ал ол отбасының жалғыз асыраушысы болғандықтан келіскен. Ал тұтқындау кезінде ол полицейлерге сөмкелердің өзіне тиесілі емес екенін айтқан. Нармуминовтың қорғаушысы тергеу барысында клиенттің құқығы бұзылғанын алға тартты. Алайда сот айыпталушыны кінәлі деп тапты. 5 жыл мерзімге аңшылықпен байланысты қызметпен айналысу құқығынан айыра отыра 8 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Жазаны өтеу қауіпсіздігі ең жоғары түзеу мекемесінде белгіленеді. Нармуминовты мемлекетке келтірілген 2 миллиард 129 миллион 512 мың 500 теңге аса ірі шығынды өндіру туралы Қостанай аумақтық орман шаруашылығы инспекциясы өкілінің азаматтық талап арызы қараусыз қалдырылды. Сот 823 ақбөкен мүйізін жою туралы шешім шығарды. Сондай ақ сот Нармуминовты қамауға алу кезінде табылған 7 миллион теңгеден астам шетел валютасындағы қаражатты азаматтық сот ісін жүргізу арқылы алуға шешім қабылдады. Үкім заңды күшіне енген жоқ және оған шағым жасауға болады. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар Легосмен тәмәм. Бұл қылмыстық бағдарламасы студияда болған Аслан Биахмет. Бізді YouTube-тегі Алау арнасынан және бағдарламаны Instagram аккаунттан да көре аласыздар.